Облыс әкімі Асқар Шахаров азаматтарды қабылдады. Қабылдау анаға тағзым ғимаратында ұйымдастырылды. Өңір басшысына 22 ақтөбелік мәселелерін айтып жүгінді. Облыс тұрғындарын тұрғын үймен қамтамасыз ету, жер телімін бөлу, коммуналдық және әлеуметтік көмек көрсету мәселелері толғандырады. Қабылдауға мемлекет органдарының басшылары қатысып, ақтөбеліктердің мазалайтын сұрақтарына жауап берді. Өңір басшысы заң аясында азаматтардың мәселелерін шешуге көмектесу туралы нақты тапсырмалар жүктеді. Еске сала кетейік, облыс әкімінің азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдау алдын ала жазылу арқылы тұрақты негізде жүргізіледі.